Қуанып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз. Тілеуін өмірдің алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпан білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз. Жамандық көрсе нәфрәтлі, сөйтіп көңіл тыйсаңыз. Жақсылық көрсең ғибратлы, оны ойға жисаңыз. Ғылым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім береді, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл берсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз.